Ассалаумалейкум ағайым, менің атым Өркен, эфирде блогерлер бағдарламасы. Осы менің жиі саяхаттайтынды білетін шығарсыздар, білмейтін шығарсыздар, бірақ ол дәл қазір маңызды емес. Жақында Тәжікстанда болып қайтқам. Тәуелсіздік аласалысымен тұтанған азаматтық соғыстың салдарынан елден жұрт босыды, қалғаны қаншама жылға дамылмай қалды. Сол үшін де саманиын, яғни ұлттық валютасын тек 2000 жыл, ал тіл туралы заңын 2009 жылы қабылдады. Бірақ біз 2 күн жатқан Худжанда 6 түнгі клуб болса, соның бәрі Рамазан айына деген құрметпен уақытша жабылыпты. Тыйым. Бұл елді мемлекеттік қызметкер болсаң, азуына алтын тіс салдыра алмайсың. Тыйым. Оқушылары смартфон ұстай алмайды. Тағы да тыйым. Бұның бәрі неге айтып отырмын? Қонақ аз отырып, көп сынайды. Бізге мұны экспо көрмесіне келіп жатқан қонақтардың аяғы басылғанша жамандығымызды жасырып, жақсымызды асыра тұрайық, келістік. Ішкі саясат туралы айтамыз. Сарапшылар бар, журналистеріміз жетерлік. Ал сыртқы саясат туралы көп айта алмаймыз, себебі сарапшымыз аз, журналистіміз жоқ. Жанболат Сүйенбаев бар Фейсбукта. Енді міне жас журналист Абай Аймағамбетов те осы саланы қаузауға кірісіпті. Егер Катар дағдарысының түпкі мақсаты Иранды тұқырту болса, онда неге санкция Катарға емес Біріккен Араб Әмірліктеріне салынбайды? Өйткені дәл осы Біріккен Араб Әмірліктері Парсы шағанағындағы Араб мемлекеттері кеңесінің мүшесі ретінде Иранмен саяси және сауда қарым-қатынасы бойынша көшбасшылық тізгінде ғой. Олардың арасындағы тауар айналымының өзі жылына 20 миллиард долларды құрайды. Егер шындығында мақсат Иран болса, онда Хамаспен бірге басқа да қозғалыстар қара тізімге кіруі керек еді. Неліктен Хамас назарға ілігетті? Өзгері қозғалыс Газа секторында әрекетін жалғастыра береді. Мияшидің саясат қой құрысын мына қызы қағыраншы. Институциялықтың негізін қалаушы Торстейн Веблан мынадай екі эффектін ашыпты. Оны экономистер арасында Веблан эффектісі деп атайды. Біріншісі демонстративті тұтыну. Сіз қымбат нәрсе сатып аласаңыз, белгілі бір тұрғыда жақсырақ деп ойлайсыз. Осы арқылы өзіңіздің талғам таңдауға септігіңізді жоғалтып аласыз. Қысқасы, алтын төсекті қонақ үйде түнеп шықтың ба, әлде ағаш төсекте болсын, ұйқыны қандыруға болады. Екіншісі көпке қосылу. 99 адам иә десе, 100-ші болып қосыла саламыз. Тілек айту кезінде ұят қысып қосыламға бассақ, кеңестік заман кезінде ұзын сонар кезектің артына тұрып алған соң барып, не беріп жатыр деп сұрау көпке қосылу емес пе? Веблан сияқты кейбір тұрғыда маған да осы ұнамайды. Халықаралық саясат деді, қоғамдық мінез құлықтағы Веблан эффектісі деді. Енді бұдан сәл төмендейікші, кәдімгі сізбен біздің арамызға дейін. Құшақтайыншы сіздер. Бұл не деген ыңғайсыз ұсыныс дерсіз, бірақ мұның да пайдасы бар көрінеді. Вирджиния Сатирдің айтуы бойынша күнделікті қалыпты өмір сүру үшін 4 рет, жақсы өмір сүру үшін 8 рет, өте жақсы өмір сүру үшін 12 рет құшақтасуымыз керек екен. Бұл тек ғашықтардың құшақтасуына қатысты емес. 20-шы ғасырдың 70-ші жылдарынан бастап ғалымдар адамның жүйке жүйесінде кездесетін эндорфин атты химиялық затты зерттей бастады. Эндорфин дегеніміз ауырсынуды басып эйфория сезімін шақыратын морфин тәрізді зат. Жоғарыда аталған зерттеулер құшақтасудың нәтижесінде жүйке жүйесі осы табиғи затты өте көп мөлшерде бөлетіндігін дәлелдеп отыр. Демек, айналамыздағы барлық тірі жан иесі қамқорлыққа зәру, сондықтан ата әжемізді, ата анамыз бен балаларымызды, сүйіктімізді құшақтауды ұмытпайық. Енді бізде дәстүрлі айдардың біріне айналған экспо туралы бірер пікірге кезек берейік. Экспо 2017. Үміт пен күдік, ашу мен қуаныш, ризашылық пен шүкіршілік. Осы алуан сезімді сыйлаған Астана көрмесі де тарих беттеріне жазылып жатыр. Шетелге шыға алмайтын ел азаматтарымыз, оның ішінде қарттарымыз бен мүмкіндігі шектеулі жандарымы әр павильонды көзіне нұр шашып көріп жүр. Ерікті қызметіндегі жүздеген жастарымыз, студенттеріміз өздерінің тіл, мәдениет деңгейі мен өрісін кеңейтуге зор мүмкіндік алып жатыр. Қазақтардың бір-бірін бірнеше жыл көрмеген таныс пен туысын, жақыны мен жекжатын көруге таптырмасы жер екен. Жақсы, осымен де тәмәм қылуға болар еді. Мен ғой қанағатсы, сізге тағы да ақыл кеңес айтудан тайынар емеспін. Онда тағы да екі есті сөз тыңдай отырыңыздар. Құбылған әлем жарысы, ақылды жанның табысы деп Шәкәрім мақын жырлағандай, бәсеке бүгінгі заманның әрі тынысы, әрі жұмысы. Тарих дегеніміз түптеп келгенде туған жерге табан тіреген толағай тұлғалардың тағдыры. Хош, осымен айтарымыз аяқталды. Біз сіздерді онлайн бақылауды жалғастыра береміз. Аман, сау болыңыздар.